Қызылорда қаласында 4-ші сынып оқушысын көлік қағып кетті. Оқыс жағдай 6 сәуір күні жергілікті полиция қызметі ғимаратының жанында болған. 4-ші сынып оқушысы таңертеңгі сағат 11:30 шамасында үйірмеге қатысуға бара жатқан әлеуметтік желіге тараған мына бейне жазбадан оқушының жаяу жүргіншілер жолағынан өтіп бара жатқанын байқауға болады. Бірақ жылдамдықпен келген көлік оқушыны 10 шақты метр жерге дейін ұшырып жіберген. Оқыс жағдайдан кейін оқушы бірден облыстық көпбейінді ауруханасына жеткізіліп, реанимация бөліміне жатқызылған. Дәрігерлер бүгінде оқушының жағдайы жақсы деп хабарлады. Қазір аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікке ілінген азамат 33 жастағы қала тұрғыны екені анықталды. Қалалық полиция басқармасы тергеу құпиялығына байланысты өзге ақпараттың жарияланбайтынын мәлімдеді. Орын алған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 2-ші бөлігімен сотқа дейінгі бірыңғай тізіліміне қылмыс іс қозғалып, анықтау амалдары жүргізілуде. Күдікті адамның жеке басы нақтыланып, қазіргі уақытта сол адамға қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Оқиғаға қатысты тиісті сараптамалар тағайындалып, қазір сараптама қорытындыларын күтуде. Күдіктіге қатысты ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасы қолданылды.